Үндістан Израильмен бірлесіп жасаған зенит зымыраны сынақтан сәтті өткізді. Барак 8 үлкен қашықтыққа арналған. Минитасығыш кемеден жіберілген зымыран әр түрлі аралықта орналасқан әуен сандарын дәл атып түсіреді. Бұл Үндістанның әскери теңіз күштерінің кемесінде өткізілген алғашқы сынақ. Барак 8 жау жақтық зымырандары ұшақтар мен тікұшақтарына қарсы шабуылдау жасау үшін жасалады. Жаңа қару кемемен 500 метр қашықтықта және 90 шақырым аумақта нысандарды жоя алады. Аталған жоба 1,5 миллиард доллар жұмсалды. Жаңа зымырандар алдағы 2 жылдың ішінде Үндістан мен Израильдің қорғаныс саласына беріледі.